Қыран бүркіт өзінің балапандарына әкені қалай таңдайтынын білесіз бе? Мынадай қызық жайт бар. Ұрғашы бүркіт тұмсығымен ағаштың бір бұтағын сындырып алады да көкке самғайды. Бұтақты тұмсығына қыстырып, сол заңғар көкте ұзақ қалықтайды. Ұябасарды көрген Шәуіл атаулы оның айналасына жинала бастайды. Сол кезде ұябасар тұмсығына тістеген бұтақты төменге тастай салады. Көптің ішінен бір бүркіт су етіп сол бұтақты жол ортадан ұстай алады. Бұтақты қайтадан ұябасардың тұмсығына қыстырады. Ұябасар бұтақты қайтып алады. Сөйтеді де қайта тастайды. Жаңағы бүркіт қайтадан жерге түсірмей қағып алады. Осылай көп рет қайталанады. Ұябасар біршама уақыт осындай сынақ жасайды. Ақырында сынақтан сүрінбей, әлгі бұтақты жерге түсірмеген Шәуілімен жұптасады. Екеуі жұптасқан соң шағылысады. Бүркіттерде аққулар секілді адал құстар. Бір жұп әрқашан бірге қалады. Ал сынақты не үшін жасағанын сәл кейіндеу түсінесіз. Жұптасқан соң екеулеп биік жардың басына үлкен ұя салады. Алдымен бұта талдарын әкеліп, қаңқасын құрастырады. Сосын екеуі тұмсықтармен үсті бастарынан мамық пен қанаттарын жұла бастайды. Осы мамықты ұяға қалың салып, барлық жел уілдейтін тесікті бітейді. Ұяны жылы, ықтасын етеді. Осындай сүйкімді жылы ұяға ұябасар жұмыртқасын басады. Сосын одан шыққан балапандарын бауырымен жылытады. Балапандар жұмыртқа жарғанда, балапандар өте әлжуаз, тыр жалаңаш, қауқарсыз болады. Сарша мен ұябасар кезектесіп бауырымен жылытып отырады. Балапанның қанаты қатайғанша жылы жұмсақты аузына тосады. Жаңбыр мен ыстық күннен қанатымен жауып, қалқалап өзінің қарашығындай сақтайды. Су тасып, жем тасып, тұмсығымен аузына салып отырады. Осылайша балапан тез өсіп жетіледі. Қанатына жүн шығып, қатая бастаған кезге дейін ата-анасы мейлінше қамқор, мейірімді болады. Содан мінекей, балапандар өсті-ау дегенде, ата-анасы оларға қарап, уақыт келді деп есептейді. Сарша ұяның ең шетіне отырып, оны қанатымен сабалайды. Ұядан мамықтың бәрін тырсылдатып қағып тастайды. Не үшін? Мамық пен жылы жұмсақтың бәрінен адалау үшін. Оның бұтадан құралған қатты қаңқасынан ғана қалдырады. Мамықтан айырылып, балапандар аңырайған тесіктерді көп ебедейсіз ұяда қалады. Не боп қалды? Бұған дейін ата-аналары сондай мейірімді еді, қамқор болып еді. Әкелері ұяның шаңын қағып жатқан кезде ұябасар балық аулап келеді. Балығын ұядан сәл әргерек, шамамен 5 метр аулаққа апарып қояды. Балапандарға көрінетіндей жерде отырады. Сосын балапандарының көзінше әлгі балықты асықпай жей бастайды. Балапандар ұяда отырып, бақырып шақырады. Не боп қалды? Бұрын бәрі басқаша еді ғой деп түсіне алмай дал. Ата-аналары жем тасып, су тасып, ауыздарына тосатын. Ал енді ұяның мамығын қағып салды. Өздері балық жейді, балапандарға бермейді. Не істесе болады? Қарын ашты, ұядан шығу керек. Балық жегісі келген балапандар ұядан шығуға қарекет жасайды. Бұрын шығып көрмеген. Егер ата-анасы мәжбүрлемесе, әлде де шықпас еді. Балапандар тырмысып ұядан шығады. Балапан бүркіт ұядан асып түсті. Қимылы ширамаған, әлі дұрыс жүріп тұра алмайды. Түк білмейді. Ұя жардың басында. Оған ешбір жыртқыш жете алмайды. Балапан жарға шығып кеткен соң тайғанақтап төменге құлдилайды. Осы сәтте баяғыда бұтақты жерге тигізбеген Сарша әкесі балапанды арқасына қондырып үлгереді. Қайтадан ыңғайсыз ұяға әкеліп салады. Бәрі басынан басталады. Балапандар тайғанақтап жардан құлайды. Әкесі арқасын тосып аман-есен ұяға жеткізеді. Әкесі қыран болғандықтан балапанына арқасын тосып отырады. Қырандардың бірде-бір балапаны жардан құлап өлмейді екен. Осылай құлап жүріп балапан бұрын жасамаған қимыл жасап үйренеді. Желге қарсы қанатын жайып ұшады. Осылай қырандар балапандарына ұшуды көрсетеді екен. Балапан қанатын жайып, ұшуды үйрене салысымен ата-анасы оны балық аулауға ертіп әкетеді. Бұдан былай тұмсығына балық қыстырып, балапанды тамақтандырмайды. Бұл өзіңнен туған бала мен рухани шәкірттеріңді тәрбиелеу әдісінің тамаша мысалы. Балапанды жылы ұяда артық ұстап қоймаудың ескертпесі. Өзі де балық ұстай алатын шамасы бар кезде аузына дайын асты тыға бермеу. Дегенмен, ұшуды да үйрету үшін шексіз мейірім керек. Барлық ізгілік пен даналықты біріктіре отырып, балапанға жаңа дүниені тануға жол ашу өте маңызды. Ұябасар бұтақты жерге тастап, бекер сынақ жасамайды екен. Ол балапандарының жардан құлап өлгенін қаламаған соң, осылай өзіне мықты сыңар іздейді. Таршасы осал болса, балапанның санына жете алмас еді. Қырандар балапанды онсыз да аз басады. Біреу не екеу ғана. Армине Ванян, аударған Шынар Әбілді, оқыған Қуаныш Толбекұлы. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Лүпіл басып, пікір қалдырып, арнама жазыла кетіңіз.